6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Маңырап мыналардың да үні өшпеді-ау. Әй, шалау, енді не істейміз? Қорадағы шөп таусылды, мыналардан да обал болды. Шөп орып келер шамаң бар ма өзі? Ай, белім жарамайды. Шалқораққа да білектің күші керек. Қозылақ кезінде осыларды сатып әкелген өзің емес пе? Ешкі болады деп алғаның серке, қойың тоқты боп шыққан жоқ па? Үй, қайдан білейін тұқымың көбейгірлерді? Еркек мал көбеюші ме еді? Хм. Сен одан да оларды базарға апарып сатып жібер енді. Қайтеміз? Жарайды, сатсам сатып жіберейін. Мә! Ей, тоқта. Менің құлағым шалыс естімесе, базарға апарып екеуін де сатып жіберейік деді ме? Екеуі деген кім сонда? Біз бе? Ой, Білмеймін, Серке. Бізден басқа мына қорада сатылатын ешкім жоқ қой. Ей, сатқаны қалай сонда? Бізді, Тоқты мен Серкені мал сияқты сүйреп апарып, бөтен біреуге сата салмақшы ма? Сонда біздің құқығымыз қайда? Біз арызданамыз. Қайда? Кімге? Бүкіл әлемдегі жануарларды қорғау ұйымына, Гринписке. Енді бәрі кеш. Ертең таң ата бізді мал базарға апарады. Жоқ, мен бармаймын. Мен арықпын ғой. Міне, қараса, құры сүйек. Арық мал базарда өтпейді. Өтеді ей. Арзанға өтеді. Одан да басқа нәрсе ойластырайық. Базарға сатылатын кезде менің басым істемей ойлана алмай қалам. Ал бізді сатып алған адам сойып жеп қойса ше? Қазанда қайнап жатқан басымды ойласам, басым қатып кетеді. Ал құлағымды кесіп бір балаға бередім. Қош бол, Тоқты досым. Ой, қоя тұршы, Серке. Мен ойланайын. Таң атқанша бір мәнісі болар. Ей, тоқта, тұр, таң атты. Тұрсаңшы енді. Ата оянса, шаруамыз бітті дей бер. Бірдеңе ойлап таптың ба өзің? Серке, я таптым. Біз шөпті өзіміз орып, қораға жинауымыз керек. Әне, атаның орағы тұр. Мен орамын, сен жинайсың. Табылған ақыл. Қорада шөп көп болса, бізді сатпайды. Қарын тоқ, уайым жоқ. Ой, қазан басым. Кеттік онда. Қарным шырылдап барады. Сен өзің не жеп отырсың? Бүлдірген. Бүлдіргенде С дәрумені бар дейді. Ал етте Е дәрумені бар. Қасқырлар ет жеу керек, ет. Бүлдірген теріп жеп жүргенімізді басқалар көрсе масқара емес пе? Ту, енді қайтеміз? Біреу бізге таң сәріден қойдың етін дайындап тұр ма екен? Масқара, масқара, сендерді де бөрі дейді-ау. Анда Тоқты мен Серке орманға келіп өздері шөп орып жүр. Ал сендер аштан бұралып жеміс жидек жеп отырсыңдар. Масқара, масқара! Не дейді? Біздің орманда Тоқты мен Серке жүр дей ме? Міне саған Е дәрумен, кеттік. Таста анау бүлдіргеніңді. Бір азығы жолда, түсірейік қолға, кеттік. Еңбек етсең ерінбей, тояды қарның тіленбей деген. Мына шөп енді бізге 2 қысқа жетеді. Бұйырса деңдер. Бұйырса. Тоқта. Не болды? Шөптерің таусылды ма? Бізде де азық таусылды. Иә, бізде азық жоқ. Орманға келген сендерде жазық жоқ. Жігіттер, тоқтаңдар. Келісейік. Бірден бас салған бір түрлі ұят емес пе? Біз сендерге қонақ емеспіз бе? Мынау не деп тұр өзі? Қазір қонаққа қой сойып береміз. Сендерді мұнда Құдай айдап келді. Біздің тілегіміз қабыл болып, алдымызға ас келді. Ал, ас болсын, жігіттер. Бұйырса деңдер. Мына шалғы сирақтарыңды қылыштай қырқып түседі. Серке, көрсет өнеріңді. Тигіреймін. Мүмкін келісерміз. Қарулары жаман екен. Бұғып қалсақ, құлағымызды кесіп кететін сияқты. Мен де жаңа бүлдіргенге тойып қалыппын. Сен шықсаңшы. Неге мен? Жарайды, біз ақылдасып алайық. Ей, сендердің шөптеріңді алып кететін арбаларың қайда? Арбаны алып келеміз. Түс қайта. Онда біз де түс қайта келерміз. Шөптеріңді ора беріңдер. Кеттік, жігіттер. Ох, осы шөп құрғырды әкетпей ақ қоямыз ба? Әкетеміз. Менде бір ой бар. А?